Қазіргі таңда әлемдік жалпы адами құндылықтар, бейбітшілік, достық және интернационализм аса маңызды. Мемлекеттер жаңашылдық пен төзімділіктің жоғары идеалдарын терең түсіне бастады. Бүгін Қазақстан президенттігіне кандидат Тұрғын Сыздықов Ақмола облысына қарасты Астраханька ауылының тұрғындарымен кездесу кезінде осылай деді. Қазақстан коммунистік халық партиясы қызметінің негізінде марксизм, ленинизм идеялары жатыр. Ал бұл біртұтас ғылыми дүниетанымға негізделгенін кандидат Тұрғын Сыздықов атап өтті. Сондай ол марксизм үздіксіз дамып, үнемі жетіліп отыратын шығармашылық ғылым деді. Үміткер батыстың келеңсіз құндылықтары жайында да әңгімеледі. Жалқаулық, материалдық тойымсыздық және моральдық жауапсыздық бұл қазіргі батыс қоғамына тән деп түйді Тұрғын Сыздықов. Бұдан бөлек басқосуда үгіт-насихат жұмыстарының барысы туралы айтылды. В нашем штабе 5 доверенных лиц. Біздің сайлауалды штабта 5 сенімді өкіл мен 30-ға жуық белсенді бар. Қазіргі таңда ел арасында насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біз бұған дейін штаб мүшелеріне сайлау заңнамаларын түсіндіру мақсатында арнайы семинар өткіздік. Әртүрлі мәдениет өкілдерінің арасындағы достастық бірліктің негізін нығайта түседі. Астраханька ауылының тұрғындарымен кездесу кезінде Қазақстан коммунистік халық партиясы ұсынған президенттікке кандидат Тұрғын Сыздықов осы мәселеге мән берді. Біз бейбітшілікте және келісімде өмір сүріп келеміз деді ол. Қонақжайлылық, мейірбандық, отбасылық өнеге және үлкенге деген ізет. Бұлардың бәрі халқымыздың игі дәстүрлері екенін айтты үміткер. Бүгінгі күні әлемдік жалпы адами құндылықтар, бейбітшілік, достық, интернационализм аса маңызды болып табылады. Барлық мемлекеттер жаңашылдық пен төзімділіктің жоғары идеяларын терең түсіне бастады. Ел президенттігіне кандидат Тұрғын Сыздықовтың сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары жалғаса бермек. Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық арнасы.